Ассаламу алейкум, қымбатты көрермен. Жетісу арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар студияда Марлен Айдарханұлы. Қапшағай қаласында 19 жоба. Бөлінген қаржы 1 миллиард 740 миллион теңге. Жұмыспен қамтудың жол картасы мен әлеуметтік нысандар жол мен қазандықтар жасалып жатыр. Бұл жұмыссыз азаматтарға қолайлы болды. Алысқа бармайды. Қала ішінен еңбекке тартылып, нәпағасын тауып отыр. Бағдарлама бойынша бірқатар нысанмен қала әкімі бағы өкілдеріне таныстырды. Қос қабатты бұл ғимарат қаламен құрдас. Ыбырай Алтынсарин атындағы орта мектеп. Сонау 70-ші жылдар салынған. 50 жылда ертіс кірді. Төбесінен су ағып, еденінен сыз өтті. Сонда да қолдан істеді. Биыл 640 бала оқыды. Қазіргі таңда бұл жерде көптен бері жасалынбаған күрделі жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Енді демонтаж жұмыстарының бәрі аяқталды. Дегенмен қазір мердігер компания «Энергохолдинг ЛТД» жұмыстарын баяу жасап жатыр еді. Біз қазір оларда күніге қадағалап, өзіміздің қалалық комиссия шығып, мынау жұмысшыларын көбейтіп жатырмыз. Жөндеу жұмыстары маусымның басында басталған. 84 адам жұмыс істеп жатыр. Оның 12-сі жұмыспен қамтудың жол картасымен алыныпты. Жалпы Қапшағай қаласы бойынша 288 жұмыс орны құрылу керек. 143-і жұмыспен қамту орталығы арқылы бағытталады. Газдандыру Қапшағай қаласында қарқынды жүргізіліп жатыр. Көп қабатты жер үйлерге құбырлар тартылып, орталық қазандыққа қосылуда. Мынау Қапшағай жылу арнасы. Бүгінге дейін мазут жағып, жылда 25 мың тонна тұтынылатын. Ал биыл жұмыспен қамтудың жол картасы аясында қаражат бөлінді. Қазандықты газға қосу жүргізіліп жатыр. Мердігер компания 17 сәуірден іске кіріскен. Мерзімнен бұрын бітіреміз деп отыр. По проекту у нас выделено 660 миллионов теңге. Жоба бойынша 660 миллион теңге бөлінді. Қаладағы су және бу қазандықтарын газға қостық. Қазіргі сәтте барлық сыртқы жұмыс бітті. Яғни демонтаж, қосу, жоғары, орта қысым беру құрылғылары толық бітті. Енді тек ішкі жұмыстар қалды. Қыркүйектің соңы қолданысқа бермекпіз. Жалпы қазандықты газға қосу тиімді. Алдымен экология жақсарат, сосын отынға кететін қаражат үнемделеді. Бұл нысанда 70-ші жылдары тұрғызылған, соңғы жылдары кезең-кезеңмен сыртқы желілері ауыстырылып жатыр. Тек магистралды желісінің өзі 58 шақырым болады. Бұл іс келешекте де жалғасады. Бізде Қапшағай желісі жекеменшік компаниясы Қапшағайдан Байсеркеге дейін құбыр жүргізген. Қазір қала бойынша толық газ тарту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Яғни мұнда шамамен 239 көпқабатты үй, 7156 абонент бар. Қазіргі сәтте шамамен 10% қосылды. Тіпті коммерциялық өндіріс нысандары да газға қосылып жатыр. Жұмыспен қамту орталығы арқылы бұл қазандық жұмысында 8 орын құрылды. Барлығы да жергілікті азаматтар. Жалпы жұмыспен қамту орталығымен 143 жұмыссыз еңбекке тартылуы тиіс. Қазір соның 125-і жұмысқа орналастырылды. Жазира Исаева, Степан Мерияшко, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда санитарлық талаптарды сақтамаған 20-дан аса құқық бұзушылық анықталды. Яғни жеке кәсіпкерлердің санитарлық кітапшасы жоқ. Сондай-ақ қорғаныш құралдарынсыз қызмет көрсеткен. Бұл олғылықтар қалалық бас санитар дәрігері мен шаһар басшысы жүргізген рейд барысында анықталды. Топ өкілдері бұл алғашқы ескерту еместігін айтты. Дәулет сауда орталығы адам көп баратын нысанның бірі. Мұнда адам өміріне қажетті барлық тауар түрі сатылады. Алайда арнайы топ өкілдері кіріп барғанда бірден ішкі тәртіптің жоқтығы байқалды. Сатушылар тамақ, нан өнімдерін ашық күйінде сатып жатыр. Тіпті тауарлар арнайы сөрелерге қойылмаған. Қолғап атымен жоқ. Заң бұзушылықта анықталды. Жеке сатушы сертификаты жоқ тұшпара сатқан. Рұқсат болу керек, кәдімгідей заключение болу керек, біздің рұқсат болу керек болады. Басқа бар ғой, мынау лат бар, басқалар бар, нелер, уральский пельмендер бар, который дұрыстап, нелер, цехтар. Вот эти все легальные. Ерте сағат онда келесіз. Тазалық мамандары Дәулет сауда базарындағы ет сататын павильонға да барды. Мына жігіт етті қолғапсыз тартып, санитарлық нормаларды сақтамаған. Жалпы кәсібін жүргізіп жатқан бұл сауда орны басшысына айтылған алғашқы ескерту емес екен. Ет сататын павильондағы бұрынғы айыппұл салынған 476 мен баба бойынша екі рет ескерту берілген. Бүгінгі күнге ескерту беріледі и ертеңнен бастап сотқа материалдар беріледі и содан кейін жұмыс тоқтатылады.
Талдықорғанда санитарлық нормаларды сақтамаған нысандар әлі де бар. Мәселен, мангал, донер орталығы, қала тұрғындарының жиі бас сұғатын орна. Даяшы қыздардың санитарлық кітапшасы мүлде жоқ. Жігіттер арнайы киімсіз, ашық күйінде көп пісірі отыр. Ал ас әзірлейтін бөлменің жағдайы шаһардың бас санитар дәрігерін шошытты. Работники работают без перчаток. Видите, да? Аспаздар қолғапсыз жүр. Ас үй ескі. Мына бөлмеге кіргенде жағымсыз иіс шығады. Көріп тұрсыздар ғой, таза емес. Тамақтың беттері ашық тұр. Санитарлық нормаларға мүлдем сәйкес келмейді. Мұнда күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізу керек. Ал қоқыстар ас үйде жатыр. Өткен аптада бұл осы бүгін аралағандардың біршама кафе, базарларға уведомление берілген. Бүгін қайталау тексеріс. Қайталау тексерісте сол жіберілген олқылықтар жіберілген. Сондықтан бүгін протокол жасалады. Осы протокол сотқа беріледі. Соттың шешімімен бұл объектілерді бір шайға дейін жабуға құқығымыз бар. Халық әлі түгілдей түсіне қойған жоқ. Маска кимейді, қолдарында перчаткалары жоқ. Айта кетейік, бұған дейін жеке кәсіпкерлерге ескерту берілген, алайда ескертпелерге мүлде құлақ аспаған. Енді әкімшілік іс қозғалып, материалдар сотқа жіберіледі. Оларға айыппұл салынып, ісі үш айға іркіледі. Сондықтан қалтаңыздан қағылмайын десеңіз, санитарлық талаптарға көнген абзал, дейді тазалық мамандары. Елдана Серікбайқызы, Нұржан Мұқан, жетісу телеарнасы, Талдықорған. Шартарап тұшол өтейік. Бүгінде әлемде 10 миллион 600 мың адам коронавирус жұқтырды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 515 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер 5 миллион 800 мың науқасты айықтырып қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. Коронавирус індеті өршіп тұрғанда Қытайда тағы бір вирус анықталды. Ғалымдар доңыз тұмауының жаңа штамын тапты. Мамандардың айтуынша, бұл вирус 2009 жылы Мексикада шығып, пандемияға әкелген H1N1 тұмауына ұқсас келеді. Зерттеулерге сәйкес жаңа вирус Қытайда жуырда пайда болған. Ғалымдар доңыздардан тарап жатқан вирус адамға да шығуы мүмкін дейді. Сондай-ақ вирус мутацияға ұшырап, адамнан адамға да тарауы ықтимал деген болжам жасалып отыр. Бірнеше күн бұрын бұл аурудың Қытайдағы қасапқана жұмысшыларына жұққаны жайлы ақпарат тарады. Енді ғалымдар індеттің таралмауы үшін тиісті шаралар дер кезінде қолға алынуы керек деп дабыл қағуда. Ақшта орман өрті өршіп тұр. Юта штатында қызыл жалын 10 мың гектар жерді күйдіріп, жарамсыз етті. Сонымен қатар 9 шаруа қожалыққа да зақым келтірілген. Жергілікті билік қауіпті аймақ тұрғындарын өзге жерге көшуге шақырады. Мамандар ауа райының салқындығы мен жауынның әсерінен өрттің 25% өшіре алғандығын айтады. Табиғи апаттан адам шығыны жоқ. Өзбекстанда екі басты сиам егіздері дүниеге келді. Жергілікті телеарнаның хабарлауынша, егіздер Самарқан облысында туған. Қазір олар медициналық орталықтың терапия бөлімінде ем-дом қабылдауда. Қос сәбидің тынысы тарылып, жүрегінде ақау бар анықталды. Жаңа туған қыз балалар әлемде өте сирек кездесетін сиам егіздерінің дисифиалды түріне жатады, дейді дәрігерлер. Олардың денесі, жүрегі, асқазаны жатыры бір. Сонымен бірге екі қол және екі аяқпен дүниеге келген. Мұндай патология 200 мың шақалақтың біреуінде ғана кездеседі екен. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, жетісу телеарнасы. Енді елдегі эпидемиологиялық жағдайды бір шолып шықсақ. Соңғы тәулікте індеттің ілмегіне іліккен тағы 1604 адам тіркелді. Бұл көрсеткіштер өткен тәулікте анықталды. Әсіресе Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент қаласында инфекция жұқтыру қарқыны жоғары. Жалпы бүгінгі күнге коронавирусқа шалдыққандар саны 42 мыңға жуық. Оның 14 мыңға жуығы дертті жеңіп шықса, 188-і көз жұмды. Облыстық спорттық ойын түрлері бойынша балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің теннисшілері Қазақстан біріншілігіне дайындалып жатыр. Республикалық жарыс күзде өтеді деп жоспарланған. Дайындық жетісу теннис орталығының 4 қорытындысында өтіп жатыр, толығырақ тілші тарқатсын. Дайындық жетісу теннис орталығының 4 қорытында өтіп жатыр. Жаттығуға барлық жағдай жасалған. Қауіпсіздік шарасы қатаң қадағаланған. Балалар бапкерлердің нұсқауы мен техникалық шеберлігін арттыруда. Допты ойынға қосу және шабуылдау әдістерін пысықтап жатыр. Мы сейчас с ними работаем в основном на техникой.
Біз кіші жасөспірімдердің допты қалай соғы керектігін және оны дұрыс қабылдауды үйретеміз. Ал оларда ересек балаларға тактикалық жүйені меңгеруге күш саламыз. Бұл ойында қара күш қана емес, техникалық шеберлік қажет. Жаттықтырушылардың айтуынша, Зере Жұмабай теннис ойынына өте икемді. Ол 3 жылдан бері осы спортты сергетіп келеді. Қазір 9 жаста. Зеренің арманы Қазақстан чемпионы болу. Ол үшін тынымсыз еңбектем дейді. Теннис үйірмесі маған алғаны, мен чемпионка болам Қазақстан Республикасын. Және де өз елімді мақтан тұза аламын. Біз тренировкада техникамен айналасамыз, подача. Қазір теннис бөлімінде 5 жаттықтырушы еңбек етеді. Олар өзара 15 топқа бөлінген, балаларға теннистің қыр-сырын үйретеді. Бапкерлер шәкірттері арасынан әлемді мойындатып, Қазақстанның көк туын биікте желбіретін чемпион шығарына күмән келтірмейді. Жарқын Нұрланұлы, Нұржан Мұқанов, жетіп телеарнасы. Әзірге ақпараттар легі осымен тәмәм. Қымбатты көрермен, біз өздеріңізбен 20-30-да қайта қауышамыз.